Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырыбымыз жұқа линза оптикалық жүйелер. Good day, dear students. Today's lecture theme is thin lens optical systems. As you know, with the thin lens, you introduced in the course of physics of secondary school. And what about lenses? Linza line. Lenses. Here are some terms. Converging Gina Tauche, собирающая линза. And how to do the pattern in converging lenses? Converging lens, жинап таушы линза. Қалай біз тәуелер жолын салуымыз керек? Мынау бізде дене. First ray is parallel to the axis and refracts through the F. You know that the lens has two points, two focal points. This is the first focal point, second focal point. And the first ray must be parallel to the lens, then refracts through the F. Ray 2 passes through focal point before refracting parallel the axis. Ray 3 passes straight through the center of the lens, you see. And this is the image of this body. The image is real and inverted. In this case, it is larger than the object. Real shun. Inverted tungirin. Енді сіздер білесіздер, линзадан алынатын бейнелер, олар шын және жалған, төңкерілген тіке, кішірейтілген, үлкейтілген. Қандай жағдайда шын болады? Егер денемен оның бейнесі линзадан екі жақта жатса, онда ол шын болады. Егер дене мен оның бейнесі бір жақта жатса линзаның, онда ол жалған болады. Төңкерілген тіпті өздеріңіз көріп тұрсыздар енді. Үлкейтілген, кішірейтілген, оны да білесіздер. Мынау негізгі ереже. Жинақтаушы линзада қалай бейне салу керек. Converging lenses. Ray diagrams for diverging lenses. Diverging lens. Шашыраушы линза. Рассеивающая линза. Енді мына көрсеңдер, мынау бізде дөңес болып тұр линза, жинақтаушы, concave. Мынау бізде ойыс болып тұр, көріп тұрсыңдар. Бұл бізде diverging lens. Ray parallel to the axis and refracts as is from, and you see, this is a parallel, then this is a line from the focal point, and this is the focal point. Next, ray 2 towards F before refracting parallel to the axis. It's go through this point, you see. Then refracting. Вот, see please. Так. And strength. So. Так, next. Ray 3 passes through the center of the lens. Then. This is the image you see. The image is virtual. And upright. It is smaller than the object. Так, шын, real, жалған, virtual.
inverted dungeon, upright tick. Smaller, larger, узенный блестер, ширитлиен, ликитлиен. These are the rules for the images in converging жинақтаушы and diverging lenses, if you understand. On practical lessons, you will solve some problems. Converging and diverging lenses. The image formed by a converging lens may be real, inverted, smaller or larger. It may be also virtual, upright, larger than the object. The image formed by a diverging lens is always virtual, upright, smaller than the object. Do these lens properties remind you of anything else you have studied recently? Жинақтаушы линзамен алынған бейне бұл шында болу мүмкін, жалғанда болу мүмкін, төңкерілген де болу мүмкін, тікта болу мүмкін, күші де үлкен. Ал шашыраушы линзамен алынған ол әр қашанда жалған болар, тік болар, және дененің өзінен күші болар. Соны жаттаған. Converging – жинақтаушы, diverging – шашыраңқы. Real – шын, virtual – жалған. Inverted – төңкерілген, upright – тік. So, here are some examples. Convex – concave. Convex – бұл ойыс. Diverging – шашыраушы. Concave – дөңес, converging – жинақтаушы. Жинақтаушы линза – олар қашан дөңес болар. Шашыраушы линза – бұл ойыс болар. If it is converging, it is concave. If it is diverging, it is convex. But this is an example of mirrors. Айна. Here are some optical systems. This is a compound microscope. Both microscopes and telescopes make use of an objective lens and an eyepiece. Линзалар қолданады. The objective lens is the lens closer to the object. It has a focal length of f0 and causes a real image. Объективті линза ол объектке жақын, оның фокусы f0. Және бұл шын бейнені көрсетеді. The eyepiece uses the image formed by the objective lens as its object. The eyepiece gives a virtual image that is larger than the image formed by the objective lens. Бізде жалған. Ray diagram for a compound microscope, you see. This is an object. This is a lens. This is a two lens. Objective lens and the eyepiece. Objective lens, you see, it is directed. It is passes through the f0. This is a real image, you see. Then from the eyepiece, you see, it is there. Because these rays are crossed here, and this is image is virtual. На көріп тұрғанда екі түрлі линза олар бір. Объектив және мынау көзің линзасы. Енді объективті линзадан өткенде, мына жерде пайда болады. Бұл өздеріңіз көріп тұрсыңдар, бұл шын бейне. Және осы шын бейне, келесі оның жолы жүріп, мына екі сәуле бізде мына жерде. Жалғасады, өздеріңіз көріп тұрсыздар, линзаның бір жағында жатырған бейне ол бізде жалған болады. The real image produced by the objective lens is the object for the eyepiece. Объективті линзамен пайда болған шын бейне ол біздің көзіміз үшін. Ал ең соңында бізде жалған болады, жалған. Телескоп,
Several types of astronomical telescopes exist. The common refracting type, sometimes called Keplerian, contains two converging lenses located at opposite ends of a long tube. Телескоптар бізде, микроскоптар бізде, үлкейтіп көрсетеді өздеріңіз білесіздер, бұл микроскопиялық денелер үшін телескоптар керісінше бізде алыс денелерді кішірейтіп көрсетуге тура келеді. Бұл неден тұрады? Бұл бізде екі жинақтаушы линзадан тұрады. Бұлына телескоптың трубкасының екі жағында тұрады. Ray diagram for an astronomical telescope. Please see. This is the objective and the eyepiece. And the two rays, this is crossed here. And then it is final image is appeared here. This is the observer. This is observer. You see that the it's here the rays from the distant object. Алыстаған денеден мына екі сәуле, ПКУ. Екеуі мына бірінші линзадан өтеді. Екеуі сынады, біреуі тура өтеді, екіншісі сынып өтеді. Мына жерде бізде бір бейне пайда болады. Сосын бұл жерден бізде өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мына екі сәуле пайда болады да, мына екі сәуле final image. Соңғы бейне пайда болады. Here is the angular magnification. Мынау бізде үлкейтілуі F0, FE. Lens aberrations. What about aberrations? When we learned about lens ray, we made a couple of approximations that in reality are not true. We assumed that all rays of light would be close to the principal axis. And we assumed that light would pass through the center of the lens without bending. In reality, due to the true nature of lenses, aberrations may occur that result in imperfect image. Аберрация деген жалпы күнделікті өмірде пайда болатын бізде жаңағы сәулелердің немесе оптикалық жүйелердің кейбір бір кемшіліктерінен пайда болатын сәулелердің дұрыс қиылыспауы былай айтқанда. Енді олардың түр түрі болады. Spherical aberrations occur because spherical surfaces are not the ideal shape with which known to make a lens, but they are by far the simplest shape to which glass can be ground in the pole shape, and so are often used. Spherical aberrация дегеніміз бұл кейбір бір сфериклық беттердің идеалды пішімге ие болмауы басқаша. Содан бізде кейбір алынатын бейнелердің идеалды болмауы. Spherical aberration. Please see. Here the rays, and you see that these rays must be crossed in one point. Бір жерде қиылысу керек. Мына көріп тұрғандай, мына сфериклық беттің идеалды болмауынан олар әр түрлі жерде емес, бір келкі қиылыспайды. Негізі бір нүктеде қиылысу керек қой физиканың заңдары бойынша. Бірақ бұл дұрыс қиылыспайды. Сондықтан да бейне дұрыс болмайды. For reducing spherical aberration can be corrected by using non-spherical lens. However, lens is expensive. Spherical aberrations is generally minimized by using a series of lenses in combination. Әртүрлі линзалар қолданады бұны азайту үшін. Chromatic aberrations. Spherical aberrations will occur from monochromatic light. Normal light is not monochromatic, but contains all the colors of the spectrum. Chromatic aberrations occur due to the different colors of light passing through the lens simultaneously. Хроматикалық аберрация дегеніміз не? Өздеріңіз білесіздер, жарықтың құрамында түрлі толқынсыздықтағы жарықтар бар, олардың түстері әртүрлі. Вот жарықтың құрамындағы сол түрлі түсті жарықтардың болғандықтан бізде хроматикалық аберрация пайда болады. Бұл дисперсия арқылы пайда болады. Себебі өздеріңіз білесіздер, жарықтың құрамындағы әртүрлі толқынсыздықтағы құраушылары әртүрлі бұрышпен қиылысады. Бұл хроматикалық аберрация. Енді мынау хроматикалық аберрацияның көрінісі.
Зал корпустыр. Мынау бір жарық линзаға келет бір жарық. Бірақ жарықтың құрамында түрлі түсті жарықтар бар ғой. Енді олар линзадан сынғанда әр толқын ұзындықтағы жарын өзінің бір бұрышымен сынады. Көріп тұрсыздар ғой. Бір жерде қиылысқан. Бұл хроматика. Осы біз линзалар операция туралы оқыдық. Сұрақтарыңыз болса, модульда қоярсыздар. Көп рахмет. Сау болыңыз.